Баршаңызға сәлем. Лавр жапырағы бәріміздің де ас үйімізде бар. Оны көбіне қуырылған және бұқтырылған ет, сорпа секілді тағамдарға қосамыз. Алайда, бұл жапырақтың халық медицинасында көп қолданатынын біріміз білсек, енді біріміз білмеуіміз мүмкін. Оның құрамындағы эфир майы органикалық қышқылдар қабынуға қарсы әсер етеді. Лавр жапырағы субтропикалық климатта күн сәулесінен энергия алып өседі. Сол себепті оның адам ағзасына пайдасы көп. Енді біз көптеген дәрі-дәрмектің орнын қарапайым жапырақтың баса алатынын білеміз. Лавр жапырағы төмендегідей аурулардың алдын алуға көмектеседі. Диабет кезінде лавр жапырағының көмегімен қаныңыздағы қант мөлшерін төмендете аласыз. Ол үшін термосқа 10 жапырақ салып, 3 стақан қайнаған су құйыңыз. Тұнба 3 сағаттан кейін дайын болады. Бұл емдік сусынды күніне 3 рет тамақ жерден бұрын жарты сағат ішесіз. Емделу курсы 2 апта. Арықтағыңыз келсе, 5-6 жапырақты ұсақтап турап, 1 стақан салқын су құйып, 1 түнге қалдырыңыз. Таңертең лавр суын 15 минуттай қайнатып, қақпақтың астында тағы 30 минут сақтаңыз. Қайнатпаны күніне 3 рет ішіңіз. Емделу курсы 1 апта. Одан кейін міндетті түрде 2 аптадай үзіліс жасауыңыз қажет. Сусын дәмді болу үшін бал, жаңғақ, даршын, кардамон қосып ішуіңізге болады. Ауыз қуысы ауруларына қарсы. Егер аузыңыздан жағымсыз иіс шықса, қызыл егіңіз ісінсе, стоматит, гингивит сынды ауруларға ұшыраған болсаңыз, осы лавр жапырағы көмектеседі. Олардың алдын алу үшін тамақ арасындағы үзілісте лавр жапырағын шайнаңыз. Нәтижесіне көзіңізді жеткізесіз. Ұйқысыздыққа ұшырасаңыз, лавр жапырағының иісі дәрілік шүйгін шөптен кем тыныштандырмайды. Жастығыңыздың астына бірнеше лавр жапырағын салып жатсаңыз, жаңа туған нәрестеде ұйықтайсыз. Бұл әдіс балаларға да пайдалы. Мұндай хош иістен бала керемет қалың ұйқыға кетіп, түн ұйқысын мүлдем бөлмейді. Ара шағып алған кездегі сезім бәріңізге де таныс шығар. Егер сондай жағдайға тап болсаңыз, лавр жапырағын ара шаққан жерге қойып байлап тастаңыз. Қабыну тез арада кетеді. Үйіңіздегі ауаны хош иістендіреді. Лавр жапырағының құрамында эфир майы болғандықтан үйіңізді залалсыздандыратын қасиетке ие. 10-15 минут жапырақты алып қайнатып, бөлмелеріңізге қойыңыз. Бірнеше минуттан кейін керемет хош иіс шығатын болады. Суық тиіп, қатты жөтел қысқанда лавр жапырағының 2 данасын алып, 1 стақан суға салып, үстінен 1 ас қасық ас содасын салып, 15 минут қайнатады. Қайнаған соң 1 ас қасық бал қосып жылыдай ішеді. Ішер кезде лавр жапырағын алып тастайды. Міндетті түрде жылыдай ішу керек. Бұдан жөтел тоқтап, қақырық шыға бастайды. Көз бұлшықтанып, түйіліп ауырғанда 4 дана жапырақты ұнтақтап, жарты стақан қайнап тұрған суға салып бұқтырады. Осы сумен жылыдай көзді жуады, бірақ ішуге болмайды. Құлақ ауырып, ішінен ірің су аққанда лавр жапырағын ұнтақтап, қайнап тұрған 1 стақан суға 1 ас қасықпен салып 2 сағаттай бұқтырады. Сонымен құлақты жуып, ішіне аздап тамызады. Тік ішек шыққанда, яғни геморрой болған жағдайда, лавр жапырағының 10 талын алып ұнтақтап, 1 стақан қайнап тұрған суға 1 сағат бұқтыру қажет. Сол дайын болған суды дәкеге сіңдіріп, тік ішекке компресс жасайды. Әр 2 сағат сайын ауыстыруға болады. Сусамыр ауруына 10 тал лавр жапырағын ұнтақтап, 3 стақан қайнап тұрған суға 3 сағат бұқтырады. Осыдан күніне 3 рет, әр жолы 3 ас қасықтан ішеді. Буын, сал, дірілдеп ауырғанда 30 грамм лавр жапырағын ұнтақтап, оған 200 грамм тазартылмаған күнбағыс майын құйып 10 күн тұндырады. Осыны сығып, басқа ыдысқа құйып алады да, ауырған жерді сылап орайды. Адам ағзасынан артық тұзды шығару үшін лавр жапырағының 5 талын алып, жарты литр суда 10 минут ақырын қайнатады. Жылыдай сызылған осы суға 1 ас қасық бал, кішірек 1 лимон шырынын қосып ішеді. Құрметті арнамның көрермендері, егер де сіздерге видео пайдалы болса, қазақ тілдарының дамуына үлес қосып, арнама тіркеліп, лайк басып, комментарийде өз пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Алда әртүрлі пайдалы ақпараттар мен кеңестерді ұсынатын боламын.